Сыбайлас жемқорлықтың алдын алу үшін ішкі істер министрлігіндегі барлық жұмыс автоматтандырылып жатыр. Соның арқасында саладағы жемқорлық фактісі де 34%-ға кеміпті. Бұл туралы ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев айтқан еді. Ал біздің тілшіміз жемқорлықпен күресудің тәсілдерімен танысып қайтты. Полиция қызметін реформалауды президент өткен жылы тапсырған. Басты мәселе саладағы жемқорлықты жою. Сол бойынша қазір бірнеше шаралар қолға алынған. Мәселен, өткен жылы қалаларға кіріп шығатын тұстағы бақылау бекеттері алына бастады. Қазір елдегі осындай 36 бекеттің 30-ы жабылған, тек шекарадағы 6 бекет қана жұмыс істеп тұр. Ол қалааралық транзит ағымын кедергісіз өтуіне және қала тұрғындары мен қонақтарын қолайлысы үшін жасалған. Бос тұрған кезде көбінесе тоқтататын. Грузды тексеріп, әрине уақыт алады, тоқтаған сайын уақыт қой. Қазір жақсы болды, посттары жоқ, еш проблем өтіп кетесің. Иә, қазір посттан өтуде еш мәселе жоқ, бірақ бұл тәртіп қадағаланбайды деген сөз емес. Қалаға кіріп шыққан көліктің бәрі бейне камералар арқылы бақыланады. Тәртіп бұзған және күдікті көліктер солай анықталады. Яғни тікелей адам факторы аз. Осында машинер шығады, басамыз жаңағы. Номері бәрі нетілген, қай жерде жүр екен, қазына жерден өзіңіз көресіз. Ориентировка деп шығады, соны үстінен бастаңыз, жаңағы машина қай жерде не үшін бұзғаны, соны бәрін шығады. Себепсіз тоқтату бізде мүлдем жоқ. Біз мысалы машина жол ережесін бұзбаса, біз тоқтатпаймыз. Полиция қызметкерлері бейне тіркеуіштермен, планшеттермен, рациямен жабдықталған. Бұл тек жүргізушілердің емес, олардың да қызметін қадағалауға мүмкіндік береді. Яғни полиция қызметкерінің әрекеті де бақылауда. Біз осы жемқорлықтың алдын алуда, яғни ғылыми тұрғыда қадамдарға барып отырмыз. Яғни қандай себептер бар, қандай салдарлар бар, мына халықпен қарым-қатынасқа түсудің неғұрлым азайту мәселесі. Яғни барлық мемлекет тарапынан көрсетілетін қызметтерді автоматтандыру. Жемқорлықты жою мақсатында ішкі істер органдары қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайын көтеру де қолға алынған. Өйткені полиция қызметкері пара алмау үшін оның жағдайы жақсы болуы тиіс. Ал елдегі тәртіпті сақтауда полиция қызметінің маңызы зор. Шетелден келетін туристердің де қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін арнайы туристік полиция құрылған еді. Яғни полиция қызметін жетілдіру жан-жақты жүзеге асырылуда. Амангелді Сейтхан, Жанболат Қобдабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.